Саламатсыздар ма, құрметті Саниева компаниясының ханымдары мен мырзалары. Сіздерге бір өзімнің алған ем туралы айтқым келіп отыр. Мен жаңағы Бастаубаева Бақыт тәтенің енді сол кісіден әркез жаңағы не алып жаңағы совет алып жүрем, жаңа қандай дәрілер ішсе болады екен Саниевтің деп. Содан осындай маған больницада компьютерный томографиядан өтіп едім. УЗИ сердца, не компьютерный томография сердца, сонда маған 70% жаңағы тромб деп жазып берді. Содан мені порталға қойды. Алматыдағы Бурч Медикал турецкий госпитальға 9 апрельге. Содан 9 апрель күні сол бір ай уақыт болған. Сол кезде Бақыт тәтеге WhatsApp-ына жаздым. Тәте, менде осындай неме жүрегіме стенд қояйын деп жатыр, не істесем болады деп жыладым. Сөйтіп едім, бұл кісі өте бір биязы кісі ғой, сабырлы, ой, жылама, кім нетпей жатыр, емделінесің, ештеңе жоқ. Енді біздің жаңағы өнімдердің ішіндегі карвалинді алып іш, содан кейін барып жаңағы карвалин іштім, содан кейін барып табаннан жаңа нелерді қойдым, жаңағы пластырларды қойдым, содан кейін барып жаңағы нені іштім, омеганы іштім. Сөйтіп тағы бір өнімді іштім, ұмытып отырмын. Ана не омолаживающий не, соны стаканға жаңағы суға салып, езіп, соны ішіп жүрдім. Соның прямо үш упаковкасын бірақ алдым. 12.800-ден үш упаковкасын. Енді адам ауырғаннан кейін өзінен өзі аямайды ғой. Сонымен жаңа өнімдердің барлығын как раз ішіп болдым. Ораза болса да іштім. Таңғы неге неме әлгі ауыз бекітетін кезде бір рет ішіп, сосын кешегі аузымды ашқан кезде ішем. Соны түнгі сағат 10:30-да ішіп, сөйтіп бір күн қалмай ішіп, сол өнімдердің бәрін бітірдім. Сонымен 9 апрель күні жаңағы порталға барып жаттым. Жатып, сол жерде жаңағы коронография снимать етті. Мини операция дейді ғой, соны операционный неде палатаға сол жаққа кіргізіп, кабинетке сол жақтан жаңағы коронография снимать етті. Кәдімгі анестезиологтар болды, врачтар бәрі болып. Сонымен жаңағы жас балалар, апа, сіздің жаңағы жүрегіңіз 100% таза, ешқандай да стенд қойылмайды сізге, бәрі керемет, жас баланың тамырындай болып тұр деген кезде өз-өзіме сенбедім. Мінекей Алланың құдіреті. Мен бірінші Алла деп айтам. Соның кейін екінші Саниева компаниясы. Сол Саниева компаниясының өнімдеріменен таныстырған мені Бақыт тәте. Бақыт тәтеге көп алғысымды айтам. Бала-шағасының қызығын көрсін, еңбегі жемісті болсын. Осындай мен сияқты талай қиналып, емделіп жатқан жандардың бәрінен тек қана алғыс тілектер алсын деп ойлаймын. Сол барлықтарыңызға рахмет. Сонда маған 70% жаңағы тромб келген, мінекей сондай 100% таза нәтижеменен шықтым. Рахмет сіздерге, Саниева компаниясы. Өсіңіздер, өніңіздер, өрлеңіздер. Осындай нәтижелеріңіз көп болсын. Сау саламат болыңыздар.